Елде дәстүрлі форматтағы халық санағы басталды. Осыған дейін онлайн санақтан өтіп үлгермегендердің үйіне енді интервьюерлер барады. Бұл жұмысқа республика бойынша 20 мыңнан астам қызметкер жұмылдырылады. 10 жылда бір рет өтетін бұл жолғы халық санағының ерекшелігі неде? Әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндайды. Көшеде енді мойнында көк шарфы, қолында көк сөмкесі бар адамдар көбейет. Бүгін статистика мамандары үйлерді аралауды бастап кетті. Мәселен, Ақтөбе облысындағы 1000 санақшының әрқайсысы бір айдың ішінде кемі 800 үйге бас сұғуы тиіс. Олардың дені студенттер мен еңбек биржасынан іріктелгендер. Күніне үй шаруашылығына 25-20 үй шаруашылығын тіркеу біздің міндетіміз болып табылады. Бүгінгі күн жақсы басталды. Бүгін жаңа 5-6 үйді аралап шықтым. Ешқандай қиындықтар болып жатқан жоқ. Ақтаулық зейнеткер Бердібай Байжігіт санақ деп сауын айта келгендерді қонағындай құшағын ашып қарсы алды. Онлайн тіркеу ойыма кіріп шықпайды деген азамат дәстүрлі форматты құп көреді. Өте қуаныштымыз, осы санақтың адамдары келіп соны өткізіп жатыр. Біздің құжаттарымыз бойынша адам қанша адам тұрғын тұратынын бәрін жазып алды. Мына халық санағының қатысып отқанымызға қуаныштымыз. Елдің барлық өңірінде осындай қарбалас. Онлайн санаққа белсенді қатысқандардың көшін Түркістан, Қызылорда, Жамбыл облыстары бастап тұр. Бұл жолғы санақтың бұрынғылардан өзгешелігі дәстүрлі және онлайн форматта өтуінде. Оған қоса интервьюер электронды планшетті пайдаланады. Соңғы мәлімет бойынша санақтан онлайн өткендердің қарасы 6 миллионнан асқан. Барлық интервьюерлерге планшетпен жұмыс істеу, сауал салу жүргізу әдістері бойынша оқыту ұйымдастырылды. Қажет болған жағдайда құқық қорғау органдарында есепте тұрған адамдар мен тұрмысы нашар отбасылар тұратын күрделі учаскелерде саяжай алқаптарында учаскелік инспекторлар интервьюлмен бірге жүретін болады. Үйді аралап сауалнама алу қазанның 30-ына дейін жалғасады. Айта кетейік, ұлттық халық санағы республика бойынша 10 жылда бір рет өткізіледі. Бұл санақ тәуелсіздік алғалы 3-ші рет өтіп отыр. Санақтың алғашқы қорытындысы осы жылдың соңында жарияланады. Ал жалпы 91 сауал бойынша толық есепті ұлттық санақ бюросы 2023 жылы бермек. Асқарбек Қазанғап, Жаңалық Ағаш, Руслан Абдықалық, Айман Нұрмағанбет, КТК.